Сәлем достар, жүгері ботқасын дайындаймыз. Алдымен бір кесе жүгеріміздің үстіне 2,5 вокал, кружка су құямыз да орташа отта кашамыз қайнағанша пісіреміз. Бір шама уақыт өткеннен кейін біздің кашамыз осылай бұрқылдап қайнай бастайды. Араластырып отыруды ұмытпаңыздар. Міне біздің кашамыз осылай бұрқылдап қайнайды. Қоймалжың болған кезде үстіне 2 кеседей сүт құямыз. Біртіндеп видеодағыдай араластырып отырыңыздар. Араластырмасаңыздар біздің түйіншектеліп қалады кашаларымыз. Дәміне қарай аздап қасықтың ұшымен тұз қосамыз. Және де қалауларыңызша қатты тәтті қылғыларыңыз келсе 3-4 қасық, кем қылғыларыңыз келсе 1-2 қасық шекер саламыз. Осылай салып, тағы да біздің кашамыз бір қайнағанша тосамыз. Кашамыз осылай қайнай бастайды, сүті аздап тартыла бастайды. Осы кезде тағы да 1-2 минут араластырып отта ұстаймыз. Кейін кашамызды алып ұсына берсеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді, сары маймен немесе түрлі кептірілген жемістермен ұсынсаңыздар болады. Барлықтарыңызға ас болсын.